Номері 5. Ақмол орта мектебінің 7-ші А сынып оқушысы Албекұлы Жанболат. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылып отырған іс-шараға қатысамын. Жамбыл Жабаев, Саранбай мен Жомарт Кедей. Малы көп бай жылайда, қар жауғанда, бәрін тастар ниеті малға ауғанда. Жерден алтын тапқандай кедейлер жүр, әйелі шелекті осыт салғанда. Малы көп бай ертеме жейді қаймақ, қой шығарып кедейлер жүр қозын айдап. Ең болмаса айранға тойғызса деп жатса тұрса тілейді оқыдайлап. Саранбайдың үйіне қонақ келсе, қояды кәрі қойын ол ыңғайлап. Кедей Жомарт үйіне мейман келсе, жалғыз қойдың тұрады басын байлап. Бай жалтан, кедей қалтан, халық тархан, көп жердің дәмін таттық сыбай салтан. Елімнің азаматын таныс қылған, от жырым, қызыл тілім, сенің арқан. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен, номер 5-ші Ақмол орта мектебінің 7-ші Д сынып оқушысы Батырғали Шапағат. Алғыс. Дос жараным, өредім, сүйінішпен келіпті. Бәрін билеп денемнің, бір қуаныш ертті. Қарт жаудың жырна, ұлы сыйлық беріпті. Бұл құрметке дариға, сия болса дария. Қағаз болса бәр жапырақ, қалам болса әр бұтақ. Қару тауып берер ме? Сөз тапсаң да гауһардан, күй тартсаң да тайпалған. Біреуі сай келер ме? Жарық жатқан жапанда, жырауды қосқан қатарға. Өмірімді тіркізген, өлеңімді өргізген. Алғыс айтам, отаным. Жамбыл Жабаевтың 75 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен Бауыржан Ерасыл, нөмірі 5-ші Ақмол орта мектебінің 5-ші сынып оқушысы. Жамбыл Жабаев, Абайдың суреті. Мына отырған Абайдың суреті ме? Өлең сөздің ұқсаған құдіретіне, ақыл қайрат білімді тең ұстаған, қарсы келер Абайдың кім бетіне. Ақын атын таратқан әрбір тұсқа, соңғыларға қалдырған үлгі нұсқа, арғын найман сөзіне таныр қаған, қандай арман бар десін бұл туыста. Терең ойдың түрінде теңізі бар, тесіле көп қарасан көңіл оғар, сол тереңге сүйсініп жанын өлмей, есіл сабаз ызамен өткен шығар. Жамбыл Жабаевтың 75 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен Болатов Ерасыл. Жамбыл Жабаев жаратылыстары. Асқартау ғарып емес пе, айдамды көлі болмаса, ержігіт ғарып емес пе, белгілі елі болмаса, елде ғарып емес пе, белгілі жерге қонбаса, ағаш ғарып емес пе, мәуесесігі тұрмаса, суда ғарып емес пе, арнасы тасып толмаса, әйел ғарып емес пе, ерден бағы жанбаса, жазда ғарып емес пе, құрғақшылық торласа, ұста ғарып емес пе, темірдің суын таппаса, ақын ғарып емес пе, байды өтірік мақтаса, заман ғарып емес пе, әділеттен аттаса, халық ғарып емес пе, айтқан іске аспаса, жігіт ғарып емес пе, еңбек алға баспаса, арғымақ ғарып емес пе, арам терлеп ақсаса, малшы ғарып емес пе, малын жөндеп бақпаса, бақсы ғарып емес пе, өтірік айтып ақтаса, көлде ғарып емес пе, қазірек келіп қонбаса, шебер ғарып емес пе, ағашты дұрыс шомбаса, заманның сыры емес пе, заманға қайғы жемес пе, домбырасын қолға алып, жамбыл ақын толғаса. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен 5-ші Д сынып оқушысы Жарылқасын Сымбат Бақытжанқызы. Өлеңнің аты жаз жыры. Атымды ертте балалар, күлімдеп міне жаз келді, түйе боздап, қой қоздап, тізіліп қатар қас келді. Жастардың жүзі жайраңдап, кең өмірге сайраңдап, махаббат, мейірім әнмен күй, ойын, күлкі, наз келді. Тамаша өмір, шаттық жыр, қала, дала, оймен қыр. Жабайы жазба, бұйық жаз, төгілген көктен алтын нұр. Назданар адам азбенді, көйлек көкте тамақ тоқ, еш пендеде уайым жоқ, жасармас қай жан жазденді. Отаным байтақ мәңгі бақ, гүл бәйшешек толған жер, 11 жұрт, 11 туысқан, қанаттас қатар қонған жер. 11 жұртым 11 бақ, ішінде еркін сайраңдап, мәуесін тәтті сорған ел.
Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған іс-шараларға қатысушысы мен 5-ші Г сынып оқушысы Исламбек Айбибі. Жамбыл Жабаев Амангелді тойына. Өлеңді айт дегенде ағылтқанмын. Жүйріктей домбырамды сабылтқанмын. Ел сүйген еңіреп туған ерді мақтап. Тынысын дұшпанымның тарылтқанмын. Ойлансам сөзім шежіре қиял желі. Өтеді көз алдымнан тарих белі. Толғанса батырлардың батылысың. Комданат сонда Жамбыл сөйлегелі. Ардагер Амангелді ердің ері. Кең өріс жалпақ дала туған жері. Елі мен мекенінің туын ұстап. Қол бастап қан майданда аққан тері. Ленинді жаны сүйіп сонына ерген. Жауына ажал оғын тартқан мерген. Шешеден ел қамқоры ұл боп туып. Ер болып майданда да ұл боп өлген. Қазасы батырымның жұртты еңіреткен. Ол кезде Жамбылдың да жасын төккен. Бұл күнде ер еңбегін қошеметтеп. Шертемін жеңіс жырын менде көппен. Өлген жоқ Амангелді әлі тірі. Әнекей ілулі тұр ақ семсері. Орнатып ол аңсаған арманды ойын. Мен де шат рахаттанған қарттың бірі. Батыр бол балаларым бәріндағы. Тап берген дұшпан еттің сызын сағы. Семсерің Амангелді тотбаспасын. Ел қорға ұлы күннің туса шағы. Номері 5-ші Ақмол орта мектебінің 5-ші А сынып оқушысы Қыдылы Нұрай. Жамбыл Жабаев Сүйінбайға. Сүйеке сүйен үшім өнерпазым. Әйгілі ақыл гойы желдің сөзін. Әкежан, сен де тіле бата берсін. Балаңа өлең қонып ата ерсін. Батаңды маған бер әке. Тілеме менің ер әке. Жапаның ұлы ақын боп. Жақсы істепті дер әке. Домбыра алып сөйлейін, күнде жасап мереке. Мерекелі болған соң, елде болар береке. Орлық түбі қорлық деп, боларымыз қор келеке. Жабаевтың 175 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен 5-ші Д сынып оқушысы Қайралы Аяна. Шын жүректен, Жамбыл Жабаев. Көзіңді салшы далама, түкті кілем түгіндей. Тауыма сұлу қарашы, қыздардың жиған жүгіндей. Өзеніме қарашы, ағып жатқан гүрілдей. Ауылыма қарашы, қырдың қызыл гүліңдей. Ән күйімді тыңдашы, батырлардың үніңдей. Төбеге шығып отырмын, домбыра менің қолымда. Әдейі шықтық күзетке, колхоздың малың шолуға. Тием жатыр алдымда, жайылған жылқым онымда. Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен Қиса Жұлдыз. Қайта келген жастық. Бұл Жамбыл жасап отыр 90 жасты. 90-нан әрі кетіп 100-ге жасты. Шебер сөз, асыл меруерт шаттық күйі Жамбылдан енді сірә құтылмасты. Бұл Жамбыл көрген бұрын талау-таран. Кез болды енді оған алтын заман. Кең жатқан байтағыланша жүремін, тарихтың домбырасын қолым алам. Қатардан шал болсам да қалғаным жоқ. Досқа күй, дұшпаныма өлеңім оқ. Жасартқан Сталиннің дәуірінде қарт жүрім енді сенің арманың жоқ. Жамбылдың ардақталып бұл сөзі. Гаухардай нұрын төккен екі көзі. 90-да қайтып алып 25-ті жасарып қарт бабаңның тұрған кезі. 25 маған тағы қайтып келді. Сәлемін алтын күннен айтып келді. Қалайша жұрт төкпесін, ән соқпасын, шаттықтан нөсер төккен дәуірденді. Па шіркін, қайтып келді маған жастық. Дәуірде бірге ерлеп гулеп тастық. Кавказдан, Алатаудан ағындатып, шаттықтың бұлағының кілтін аштық. Жабаевтың 175 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен Мәмбет Толғанай. Әкеме, сертінің ұрлап қаратын, жазықсыз қиып қанатын, жапанда жаяу қалдырып, жайым жоқ қарғыс алатын, ел арасын егер қып, ойым жоқ шыққан салатын, қоныстан елді бостырып, неміз бар енді шабатын, өлеңмен сөзді дос қылып, құрамын ақын санатын. Номер 5 Ақмол орта мектебінің 6-шы А сынып оқушысы Орынбасар Дастан. Жамбыл Жабаев асау үйреткен жігіттерге.
асау тайға мінушек, ауыл кезіп жүрушек, аттанушек, боз бала, атағымыз сол ғана, неге екенін кім білсін, жүруші едік жұмыс жоқ, құр әйтеуір көңіл тоқ, секілді едік бұл үшін. Өмірді бос өткізіп, жұртқа сүйкім кеткізіп, жүрдік бе екен қыз үшін. Тек осыны ойлаңдар, сендер ондай болмаңдар, қылжақ бастық құрысын. Жамбыл Жабаевтың 75 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен 5-ші Д сынып оқушысы Серік Нұрансармын. Өлеңнің аты сыртанға. Қыдыралы қолшанынан құлаш ұрған сырттайым, жерді болжап күн шалған, жүргенінді ұққанмын. Қыдыралы есімбек ерен талды сабаған, ер туған ұл десін деп бір кәдеге жараған. Маманының өрені, тыйын тебен санаған, құтылғалы кетіпсін, солар жапқан жаладан. Енді ниет етіпсін, кім кірмеген қаладан, сендей қазақ аз шығар, үміт қылған баладан. Екі балан жетілсе, құтыларсын табадан. Жамбыл Жабаевтың 75 жылдығына арналған іс-шараға қатысушы мен Тілеулес Сабина шын жүректен деген өлеңін айтатын боламын. Көзіңді салшы далама, түкті кілем түгіндей, таума сұлу қарашы, қыздардың жиған жүгіндей. Өзеніме қарашы, ағып жатыр гүрілдей, ауылыма қарашы, қырдың қызыл көліндей. Ән-күйімді тыңдашы, батырлардың үніндей. Төбеге шығып отырмын, домбыра менің қолымда. Әдейі шықтық күзетке, колхоздың малын шолуға, түйем жатыр алдымда, жайылған жылқым оңымда. Көптігі шөптің сыңсыған, қаптаған қойым солымда. Көлден құрақ суырған, желіні сүттен сыздаған. Сиырым анау шұбырған, сауғызуға ауылға. Осынша байлық жеткізген, 4 түлікті өргізген. Өзеннен су ішкізіп, жайлаудан қызық көргізген. Сораптап су ішкізіп, уыстап май жегізген. Нөмір 5-ші Ақмол орта мектебінің 6-шы Д сынып оқушысы Төлеуова Айзере. Жамбыл Жабаев. Өсиет. Ой қой дүние серуен, адам бір көшкен керуен, дүниені қызық қалдырып, асамыз өмір белінен. Кірсе лебіз, шықса жоқ, қау бетіндер өлімнен. Қылышбайдан таралып, сөз нұсқасы келінген. Дос жаранға, кемтарға, қайырлы қыл делінген. Қылған қайыр болмаса, не кетесің өмірден. Дәулетіңнен не пайда, таусылмастай көрінген. Жалғыз мұраң сол болар, қол қайырын берілген. Басқа дүние бірі де көмілмейді кебінмен. Көп қарға тең келмейді бір сұңқарға, көп жылқы тең келмейді бір тұлпарға. Жақсының әр қашанда жөні бөлек, жаман адам жарамас бір қымтарға.